өте қиын болған историямды айтып беретін боламын. Мен өте толық болдым. Мен жүре алмай қиналатын едім. Менің құрттай кезімде мен өте арық болғанмын, және де мені өте көп тамақтандыратын еді. Мен соның барлығын жеп тойып жүретін едім. Мен кекс, тәттілер барлығын да жей беретін едім. Мен өте ашқарақ болдым. Мен тіпті малинаны, қарайғанын алып кетіп, үйіме барып жейтін едім. Менің анам өлген еді. Менің анам өлген, ал әкем болса ішетін еді. Менің тек қана өте мейірімді әжем болатын. Ол әжем маған өте пайдалы заттарды жеуге кеңес беретін. Бірақ мен тыңдамай кекстерді жейтін едім. Мен барлығын да жей беремін. Мен құрттай кезінде бірақ семіз болған жоқпын. Менің анам өте әдемі, мейірімді адам болды. Ол маған өте көп тамақтар пісіріп беретін еді. Олар өте дәмді. Мен барлығын үйде жеп жүретін едім. Мен тамақ жеуден жалықпайтынмын. Мен біраз уақыттан кейін семіріп бастадым. Бірақ мен бұған өкінбеймін. Әжем маған әлі де тамақтарды береді. Әжем бұны байқамайды. Әжем мені өте қатты жақсы көретін. Мен барлық затты да жей беремін. Тәтті болсын, ащы болсын. Тіпті біздің холодильникте дым қалмайтын. Мен диванда жатып алып барлығын жейтін едім. Телефон қарап та жататынмын. Сосын мен бір күні салмағымды өлшеп қарасам, мен 150 килограмм болып кетіппін. Бұның барлығын мен көрдім. Және де мен бір рекламаны көрдім. Ол жерде арықтататын бір дәрі екен. Мен соны алып іше бастадым. Мен оны күн сайын іше бердім. Және де мен осыдан 5 килограмм тастадым. Бұл өте күшті дәрі болды. Мен бұны тіпті тауысып та тастадым. Солай болды. Және де менде бірақ әлі де семіздік бар еді. Сосын артынан мен одан сайын семіріп кеттім. Одан сайын өте көбейе берді. Тіпті салмақ өлшейтін де жасамай қалатын болдым. Бұл тамақтар менің ойыма келіп, менің қарнымды аштыратын. Мен тіпті мектепте де шоколад тамақтар жеп отыратын. Маған мұғалім ұрсатын еді. Бірақ мен сонда да тыңдамай, туалетте болсын, әр жерде жей беретін едім. Маған бәрібір, тек қана тамақ болса болды. Бұл өте керемет. Мен баспалдаққа зорға шығып, терлеп шаршайтын едім. Маған бұл ұнамайтын. Ал кейбір балдар болса, жүгіріп жүріп баспалдақтан түседі. Ол маған қатты ұнайтын. Ал мен болсам әлі де тамақ жемін. Бір күні әкем маған, сен тамақ жемейсің, жүр кеттік деп, мені дәрігерге алып кетті. Және де мені дәрігерге көрсетті. Бұл бала өте семіз болған, не істесек болады деп әкем айтты. Және де дәрігер айтты, бұл балаға диета ұстау керек деді. Мен ештеңені ойламастан өте көп жүгіре бердім. Және менің бірдеңе жегім келсе, менің дәрігердің айтқан есіме түсіп кететін. Сондықтан да мен жүгіре бердім. Сосын мен кішкене де болсын арықтадым. Мен және де көкөністер жей бастадым. Көкөніс, жемістер де жедім. Көп жұмыс жасадым. Және де мен өзімнің қызым болғанын қалайтынмын. Бірақ та мен өте шошқамын, әлі де шошқамын. Мен сосын аптекаға, яғни дәріханаға барып, маз, дәрілер, өте көп зат, арықтататын заттар алдым. Сосын мен дәрігерге арықтағаным үшін рахмет айттым. Мен өзім өскенде ұшқыш болғанымды қалайтын едім. Мен осылай биікке жете бердім. Міне менің историям осы. Мінекей, мен енді ұшқыш та болатын болдым. Мен әлі де кішкене семізбін, бірақ ол өзіме ұнайды. Достар, осы видео ұнаса лайк басып, менің каналыма